Құрметті отандастар, президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлының мынау жаңа Қазақстан, әділетті Қазақстан құру жолындағы үндеуде жарияланған саяси реформаларды дамыту жөніндегі іс-қағидасына байланысты мынау 5-ші маусым күні біздің елімізде ата заңымыз конституцияға өзгерістер енгізу туралы референдум өтейін деп жатыр. Бұнда ата заңымыздың 33 бабы 56'da zan tarmaklarına özgürsler inmekse. Bunun neticesinde 20 zanımızda bolaşakta özgürsler inet. Hep kutlu ödemiz. Halende olsa referendum bu özü 2. ret 95. yıldan gelen yendiği öteyinde otur. Onun manızlığı bu referendum arkalı kalıkka köp degen zanımızda özgürsler iyilikli cümstar ekelmekse. Misalga saylau turalı zanımız özgürlüğünde batır. Sayasi partiyalar turalı zanımız özgürlüğünde batır. Жергілікті басқару жүйесіндегі өзгерістер болайын деп жатыр. Негізгісінің өзін қалып қарасақ, халықтың үнін, яғни президентіміздің айтқанындай, президенттік басқару, мақты парламент, естейтін үкімет бағыты бойынша іске асу қолға алынайын деп жатыр.